Виртуалды зертханалық жұмыстарды жүргізуге арналған орда. 6-шы дәріс. Виртуалды зертханалары қолдану. Қолданудың аймақтары. Виртуалды зертхана дегеніміз не? Трухиннің анықтамасы бойынша құрылғылар мен байланыс болмаған немесе мүлдем құрылғы жоқ болған жағдайларда тәжірибелерді тікелей онсыз жүргізуге мүмкіндік беретін бағдарламалық аппараттық кешенді білдіреді. Бірінші жағдайда біз құрамына нақты зертхана сондай-ақ алынған деректерді байланыс құралдарын орнату және цифрландырудың бағдарламалық аппараттық қамтамасыз ететін қашықтан қол жетімді зертханалық қондырғылармен жұмыс жасайды. Екінші жағдайда барлық процестер компьютердің көмегімен модельденеді. Виртуалды зертханалардың бағдарламалық аппараттық кешенінің екі түрін береді. Біріншісі, қашықтан қол жетімді зертханалық қондырғы. Біз оны қашықтан зертханалық кешендер деп айтамыз. Екінші, зертханалық тәжірибелерді модельдеуге мүмкіндік беретін бағдарламалық жасатама виртуалды зертханалар. Виртуалды зертханалардың нақты лабораториялардан қандай айырмашылықтары бар? Виртуалды зертханалардың негізгі артықшылықтары. Қымбат жабдықтарды жеке реактивтердің сатып алудың қажеттігі жоқ. Қаржыландырудың жеткіліксіздігіне байланысты көптеген зертханаларда тәжірибелік нәтижелерді дәл анықтайды және қымбат ететін ескі жабдық білім алушылар үшін қауіпті болып табылады. Сонымен қатар кейбір салалардың, мысалы химия құрал жабдықтары, басқа да шығын материалдардың қажет құны өте жоғары реактивтер. Әрине, компьютерлік жабдықтар мен бағдарламалық жасатама да арзан емес, бірақ компьютерлік технологияның әмбебаптығы және оның кең таралуы бұл кемшіліктерді өтей алады. Зертханалық жағдайда мүмкін емес процестерді модельдеу мүмкіндігі. Компьютер экранында көрнекі визуациялы нақты жағдайларда қосымша технологияны қолданбай процестерді байқау мүмкін емес жағдайлардың заманауи компьютер технологиялары мүмкіндік туғызады. Мысалы, өлшемдері кіші бөлшектерді байқауда. Виртуалды анықтамалардың негізгі артықшылықтары процестердің нәзіктігіне ену және уақыттың басқа ауқымында не болып жатқан бақылау мүмкіндігі. Бұл секундтың бір бөлігінде немесе керісінше бірнеше жылға созылатын жүретін процестер үшін маңызды. Қауіпсіздік виртуалды зертханалардың артықшылығы да болып табылады. Мысалы, жоғары кернеумен және химиялық заттармен жұмыс істеуде виртуалды процестерді басқару мен компьютер айналысатын оғандықтан шығыс параметрінің кіріс параметрінің тәуелділігін анықтау үшін жиі қажет болатын әртүрлі мәнді кіріс параметрінің бірнеше тәжірибелерді жылдам жүргізу мүмкіндігі туады. Виртуалды зертханалардың негізгі артықшылықтары. Нәтижелерді электрондық форматқа енгізу үшін уақыт пен ресурстарды үнемделеді. Кейбір жұмыстарда өте үлкен массивтерді өңдеуді қажет ететін эксперименттер сериясының кейін алған сандық деректер компьютерінде орындалады. Осы әрекеттер тізбегіндегі әлсіз нүкте нақты зертхана пайдаланудың кейінгі алған ақпаратты компьютерлерге енгізу. Виртуалды зертханаларда бұл қадам жоқ. Өйткені деректер мүмкін тәжірибелерді орындау кезінде экспериментатор нәтижелерді тікелей электронды кестеге енгізеді немесе автоматты енгізеді. Осылайша уақытты үнемдейді және ықтимал қателіктердің пайызы айтарлықтай азаяды. Маңызды артықшылығы бұл мүмкіндік қашықтықтан оқытуда, яғни виртуалды зертхана пайдалану университет зертханаларындағы жұмыс істеу мүмкіндігі жоқ кезде орын алады. Виртуалды лабораториялар. Физикон сандық білім беру баспасының открытие физика зертханасы жұмысының жинағы, оның ресми сайтының міне ссылкасы көрініп тұр.
қажет болған жағдайда осы сілтіні басу арқылы біз осы яғни лабораторияға кіре аламыз. Виртуалды лабораториялар STAR Массачусетс технологиялық институтының зерттеу және оқыту үшін виртуалды зертханада әзірлеу бағдарламасы. Бағдарламаның қызметі жалпы биология, биохимия, генетика, гидрология салаларында оқыту және көптеген қосымшалар әзірлеуінен тұрады. Көптеген қосымшалар JV немесе HTML де жүзеге асырылады. Бағдарламаның ресми сайтының ссылкасы көрініп тұр. Әрине, құрметті студенттер, бұл сіздерге осы бөлімдердің ішіндегі гидрология, яғни сұйықтар мен қозғалысы, сұйықтарға қолданатын заңдарда қарап жұмыс жасауға өте жақсы таптырмайтын программалардың бірі осы STAR. Осы ссылка арқылы кіріп жұмыс жасауға болады. Және осы не арқылы жүктеп алып жұмыс жасайтын боламыз. Компьютерлік ортаны модельдеу, виртуалды физика. Виртуалды физика электрондық оқу құралы белсенді басқарылатын модельдік медиа технологиясы бойынша орындалған модельдік практикум және физика бойынша интерактивті есептеуіштер болып табылады. Өнім дәстүрлі өзіндік және қашықтан оқыту түрінде орта жоғарғы білім беру жүйесінің әртүрлі нұсқаларында жасалынған. Физика курсының негізгі бөлімдерін қамтиды. Құрамында шамамен 400 модельдік демонстрация және зертханалық жұмыстар, 40 конструктор, физикалық объектілердің құбылыстардың зерт әсерлерінің 2000 моделі, құрастыру бойынша 100 тапсырма, 10 оқыту сценарийі, 500 интерактивті тапсырма. Негізінде манипуляциялық графикалық интерфейс бар, 400 бет гипермәтінді, анықтамалық және әдістемелік ақпарат, демонстрациялық эксперименттердің бейне жазбалары, 20 минуттық бейне және дыбыс, ақпарат 5000 ерен сілтеме тігілген, Windows OG жұмысында жұмыс істейді. Өнім Stardom 2000 модельдеу ортасы негізінде CD-ROM түрінде жасалынған. Желілік нұсқа. Пермь облысының оқу орындарының 3 жылдық сынақтан өтті. Пермь облысының білім департаменті орта оқу орындарына арналған оқу құралы ретінде ұсынып отыр. Оның да міне ссылка сілтемесі төменде көрсетілген. Осы сілтеме арқылы кіріп жүктеп алып ары қарай жұмыс жасауға мол мүмкіндік бар. Виртуалды лабораториялар физика, астрономия, химия, биология, экология бойынша оқитын студенттерге арналған виртуалды зертханалық жұмыстарды әзірлеу жобасы. Виртуалды зертханалық жұмыстар флеш технологиясы көмегімен жүзеге асырылады. Олар тар мамандандыру мен көп жағдайда тәжірибенің сызықтығы ерекшеленеді. Барлық әрекеттер тізбегі мен тәжірибе нәтижелері алдын ала берілген. Визуал лаб өнімдері танымдылық құндылыққа ие және қажетті жабдықтар болмаған кезде зертханалық жұмыстарды жасауға мүмкіндік береді. Визуал лаб жобасының сайтының сілтемесі міне осы жерде көрсетілген. Осыны жүктеу арқылы біз бұл лабораторияда көріп жұмыс жасауға мол мүмкіндік бар. Зертханалық жұмыстардың мысалдары
бөлшектер мен ядролық реакциялардың өзара әсерлесуін зерттеу, металдардың малярлық жылу сыйымдылығын салыстыру, толық тізбек үшін Ом заңын зерттеудің екі кезеңінен бар. Металдар мен қорытпалардың үлгілерімен танысу, бейорганикалық қосылыстарды анықтау, антропарттардың сыртқы құрылымы мен алуан түрлілігін зерттеу, өзен шаяның сыртқы құрылымы жәндіктердің сыртқы құрылысы, биологиялық модельдерді экожүйелерінің өзгерістерін зерттеу, аквариум ретінде және тағы басқа да көптеген жұмыстарды айтуға болады. Виртуалды лабораториялар алгоритм физикалық 2D модельдеуге арналған бағдарлама. Бұл әртүрлі нысандарда механизмдер мен жүйелердің физикалық жаңа әрекеттесуі мен қасиеттерін модельдеуді құруға арналған өте бай құрылғылардан тұрады. Мысалға, сағаттың немесе планетоходтың пневматикалық винтовканың моделін жасай аласыз. Бағдарлама механикалық процестерді ғана емес, оптикалық процестерді модельдеуге қабілетті. Және тілі қолдана отырып, әртүрлі функциялар мен әсерлер, құбылыстар бағдарламалау мүмкіндігіне ие. Сондай-ақ суреттерді жүктеуге болады және ол модельдеу объектісіне айналады. Сонымен қатар оған кез келген физикалық қасиеттер беруге болады. Бағдарлама тегін. Алгы бокс қоймасында бар, онда пайдаланушылардың модельдерін бөлісе алады және ресми сайты көрсетілген міне сілтеме, осы сілтемені жүктеу арқылы барлық жұмыс жасауға мүмкіндіктер бар. Виртуалды лабораториялар. Бейчет жобасы Колорадо университеті жасаған жоба физика, биология, химия, математика, жер туралы ғалымдар саларындағы құбылыстарды қамтитын виртуалды зертханалық жұмыстарды қамтиды. Тәжірибелер саласындағы көптеген құбылыстарды көрсететін виртуалды зертханалар жоғарғы танымдылық құндылыққа ие және сонымен бірге өте қызықты болады. Мынандай мысалдар келтірілген. Ол мысалдарда сол сайттардың сілтемелері көрсетілген. Осы сілтемелерді компьютерге жүктеп және сол сілтеме арқылы кіріп көптеген виртуалды жұмыстарды жасауға өте зор мүмкіндік бар. Сілтемелерді қарап аламыз. Виртуалды лабораториялар Wolfram Demonstration жобасының мақсаты. Қазіргі заманғы ғылым мен техникадағы тұжырымдамаларды көрнекіліктер мен көрсету Wolfram Online интерактив зертханалардың бірлескен каталогын құруға мүмкіндік беретін бірыңғай платформа рөлінде үміткер. Бұл оны әзірлеушілердің пікірінше пайдаланушыларға және әртүрлі оқыту ресурстары мен даму платформаны қолдануға байланысты проблемаларды болдырмауға мүмкіндік береді. Демонстрациялар көру үшін сізге арнайы Wolfram SDF ойнатқышын жүктеу және орнату қажет. Қазіргі уақытта Wolfram
қаласының топтамасында шамамен 8900 интерактивті демонстрациялар бар. Жоба топтамасы адам қызметі мен білімнің әр түрлі салаларында жататын 11-ші негізгі бөлімнен тұрады. Мұнда үлкен физикалық, химиялық және математикалық бөлімдер, сондай-ақ техника, инженерлік, әлеуметтік ғылымдар бар. Мысалдар. Мысалдар ретінде бұл жерде сайттар көрсетілген. Осы сайттарды жүктеу арқылы сол сайттарды орнатып кіру арқылы біз көптеген лаборатория жұмыстарды көре аламыз және жұмыс жасай аламыз. Және өте қызықты лабораторияларды көруге болады. Виртуалды лабораториялар жоба Цичмен.ру Челябі мемлекеттік университетінің мамандарымен құрылған және толығымен физикаға арналған зертханалық жұмыстардың басқа да мұнда көрнекі интерактивті элементтері бар дәрістерді қамтуға болады. Зертханалық жұмыстардың мысалдары импульсияны сақтау және өзгерту заңдылықтары мына сілтеме арқылы кіруге жылу ішкі энергия жұмыс бойынша келесі сілтеме арқылы және қауіпсіз радиация келе осы бір сілтеме арқылы кіріп көптеген виртуалды лаборатория жұмыстарын жасауға мүмкіндік бар. Назарларыңызға рахмет.